Қажетті анықтаманы алу үшін кезекте тұрудан шаршадыңыз ба? Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті екі ГИСпен бірігіп, бұл мәселені шешудің жолын тапты. Енді eGov бір жерде ғана емес, Шымкенттің 200-ден астам мекемелерінде орналасқан. Біздің өзіне өзі қызмет көрсету бұрышына келіп, қажетті қызметіңізді электронды цифрлық қолтаңба көмегімен оңай әрі жылдам ала аласыз. Ал екі ГИС өз кезегінде сізге жақын орналасқан орындарды табуға көмектеседі. Бұл үшін біздің қосымшаны ашып, іздеу жолына eGov немесе электронное правительство сөздерін теріңіз. Картада барлық қолжетімді өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары көрсетіледі. Рядом және открыто фильтрін пайдаланыңыз. Одан соң өзіңізге сәйкес келетін пунктіні таңдап, ыңғайлы транспорт түрімен бағдар белгілеңіз. Автобус, такси, автокөлік немесе жаяу серуен. Екі ГИС біз қызмет алушыларға қолайлы жағдай жасауға көмектесеміз.